Гаухар Мусадар аймақтың бастарын асында қортынды жаңалықтар студияда ақпараттар легмен Гаухар Муса, сурда аудармада Айгүл Жұмаш қызы. Қымбатты көрермен бүгін көретіндеріміз. COVID-19 вирусын жұқтырғандардың дені еңбекші қазақ пен Іле ауданында. Осыған байланысты бұл өңірлер қатаңдатылған режимге көшті. Еліміздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес Шелек ауылдық округі карантинге жабылды. Өңірде жыл басынан бері 300-ден аса құрғақ шөптің өртену фактісі тіркелген. Алда күн ысып келеді. Айтып келмейтін апаттың алдын алған абзал. Талдықорған бақ қалаға айналуы тиіс. Биыл Жетісудың бас шаһарына 350 мың гүл көшеті мен 5500 түп ағаш отырғызылады. Коттедж қаласында 168 миллионға 3,5 мың ағаш көшеттері отырғызылады. Қазір облыста COVID-19 вирусын жұқтырғанның дені еңбекші қазақ пен Іле ауданында. Осыған байланысты бұл өңірлерде дезинфекциялау жұмысы қызу жүріп жатыр. Қауіпті індеттің таралмауы үшін барынша қатаңдатылған режимге көшті. Еңбекші қазақ ауданында күні кеше ғана тәж вирусын жұқтырғандар саны 25-ке жетті. Еліміздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес Шелек ауылдық округі карантинге жабылды. 35 мыңнан аса тұрғыны бар елді мекенде 5 блок бекеті қойылды. Қазір аймаққа арнайы мамандар жұмылдырылып, күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, еңбекші қазақ ауданында 13 сәуірде вирус жұқтырудың 11 жағдайы тіркелген еді. Сол сәтте Рахат ауылдық округіндегі Көксай, Береке, Алтын Алма, Алтын Адам саяжайларына карантин енгізілген. Бұл аумақта қазір күніне 2 рет дезинфекциялық жұмыс жүргізіледі. Оған 50 маман жұмылдырылған. Санитарлық тазалық жүргізуге СЭС, ветеринария қызметкерлері мен әскерилер тартылды. Олар көшелерден бастап үйлердің ауласын, қоғамдық орындарды зарарсыздандыруда. Бүгінгі күнге дейін өңірдегі Есік, Шелек ауылдарымен Рахат ауылдық округі бойынша 4169 гектар аумақ дезинфекцияланды. Бұл жұмысқа жергілікті бюджеттен 5 миллион теңге бөлінген. Сағат 18:00-дегі Іле ауданындағы эпидемиологиялық жағдай бойынша 11 адам тәж вирусын жұқтырған. Бұл аумақта да дезинфекция жұмысы қызу. 32 техника тартылып, 84 адам жұмылдырылған. Олардың қатарында жергілікті әкімдіктен бөлек әскерилер де бар. Жауынгерлер аптасына 2 рет, ал әкімдік өкілдері күніне 2 мәрте аумақты зарарсыздандырады. Жалпы аудан бойынша 10 ауылдық округ, 31 елді мекен қамтылады. Атап айтсақ, мемлекеттік мекеме, дүкен, пошта, емхана сияқты тағы да басқа 500-ден аса нысанға дезинфекция жүргізілуде. Ақсу ауданының орталығында коронавирусқа қарсы санитарлық шаралар күшейтілген. Күніне 2 рет адам көп шоғырланатын Қазпошта, Халық банк мекемелер мен орталық көшелерде залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Ол үшін аудандық бюджеттен 24 миллион теңге бөлінген. Осы қаражатқа сатып алынған санитарлық жұмыстарға арналған қоспа 1-2 айға жетеді дейді мамандар. Ал тұрғындардың көпшілігі болса карантин ережелерін сақтап үйінен шықпай отыр. Еріктілерден құралған топ өкілдері барлық аймақты зарарсыздандырып жүр. Жалпы санитарлық сақтық шаралары Жансүгіров ауылынан өзге ауыл аймақта да жүргізіліп жатыр. Дезинфекциялық шаралары жүргізіліп жатыр. Бізде 17 ауылдық округте, бұл жерде 17 техника бар. Онда 45 адам қызмет атқаруда. Қазір бізде адам көп шоғырланған жерде дезинфекция шаралары жүргізіліп тұрады. Және де дезинфекция шарасы бізде ауданда 3 пост бар, шек арасында. Ол жерде де жаңағы дезинфекция шарасы жүргізіледі. Әр мәшінеге кірген ауданы жаңағы дезинфекция жүргізіп тұрады. Бір күн бір жылға азық. Ескелді ауданында карантинге қарамастан көктемгі дала жұмыстары қызу жүріп жатыр. Мәселен, Хильниченко командитті серіктестігі қант қызылшасы алқабының 80%-ын сеуіп қойды. Сонымен қатар шаруашылық төтенше жағдай кезінде 500-ден астам адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Пандемия Ескелді өлкесінің шаруалары үшін еш кедергі емес. Қазіргі күні Хильниченко шаруашылығы қант қызылшасы үшін бөлінген 400 гектар алқаптың 300 гектарына жуығына дән сеуіп тастады. Дихандар алдағы күндері егіс жұмыстарын толық аяқтауды жоспарлап отыр.
Қылчанын себесі 70%-тай уже себіліп болды деп санауға болады. Таңертеңгі сағат 8-ден кешкі 5-ке жейін жұмыса жүріп атыр. Бәрімізде пропуск бар, сон ар-бер жүріс через пропуск жүріп жатыр. Ешқандай енді кедергі болып атқан жоқ. Қалаға болсын, осы қаралақтың ішінде болсын, енді передвижение пока жұмыстар жүріп атқарылып атыр. Карантин деп қарап жататын кез емес, қазіргі көктемгі дала жұмыстарының қызған шағында механизаторларған емес, дихандарда білек сыбанып іске кіріскен. Тіпті өндірістегілерде бұрынғы режиммен жұмыс істеп жатыр. Бірі Хильниченкаш командитті шаруашылығы құрамына диірмен, май шайқау, шұжық, буып түйу машинасында 10-нан астам өндіріс цехы кіреді. 500-ден астам адам жұмыс істейді. У нас цех работает в полном объеме. Біздің шеберхана толық жұмыс істеп жатыр. Карантин ешқандай әсер еткен жоқ. Жұмысшылар жалақыны уақытылы алады. 8 сағат жұмыс істейді. Жалпы басшылықтың осындай жағдай жасап, жұмыс беріп отырғанына алғысымыз шексіз. Депутат бұл халық қалауысы. Міндеті сайлаушылардың мүдделерін қорғау. Алматы облыстық мәслихатының депутаты Виктор Хильниченко шаруалардың пікірінше өз міндетін толық атқарады. Оған қоса ол көп адамға жұмыс беріп отыр. Соның арқасында қазіргідей қиын кезде біраз адам таршылық көрмеді. Компания 60-тан астам мұқтаж отбасына әлеуметтік көмек көрсетті. Кеше ғана біздің шаруа қожалық көпбалалы отбасылармен көмекке мұқтаж отбасыларға әлеуметтік және материалдық қолдау көрсетті. 1 миллион теңгеден аса қаржыға азық-түлік тараттық. Бұл біздің тұрғындарға деген тамшыдай болса үлесіміз. Компания басшылығы өз жұмысшыларының қауіпсіздігіне аса жауапкершілікпен қарайды. Алда жалда адамдардың бірі жұқпалы індет жұқтырса, бүкіл шаруашылық карантинге жабылады. Все люди, которые у нас работают. Бізде жұмыс істейтін барлық адам қорғаныс құралдарымен, дезинфекциялық тосқауылдармен қамтамасыз етілген. Барлық бөлімдерде санитарлық тазартқыштар орнатылған. Біз адамдарды бас санитарлық дәрігердің бұйрығына сәйкес өз көлігімізбен 40%-ға толтырып қана тасимыз. Айта кету керек, Хильниченко ИК командитті серіктестігі жергілікті нарықты ұн, макарон, шұжық, сүт өнімдері жарма мен жартылай фабрикаттың 12 түрімен қамтамасыз етеді. Әрі әлеуметтік маңызы бар барлық азық-түлік тауарларының бағасы үкімет белгілеген ең төменгі деңгейден дәрзан. Бұл қазіргідей қиын кезеңде облыс халқы үшін айтарлықтай көмек. Жазира Исаева, Айнұр Мейірханова, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда төтенше жағдайға қарамастан абаттандыру, көгалдандыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Биыл Жетісудың бас шаһарына 350 мың гүл көшеті мен 5500 түп ағаш отырғызылады. Жалпы бұл жұмыстарға өңір қазынасынан 70 миллион теңге бөлініп отыр. Береке коттедж қалашығы, қалаға жаңадан қосылған жас аудан, аумағы күннен күнге түрленіп келеді. Жас шыққанша мұнда 3,5 мың түп тал терек отырғызылады. Көше, саябақ, жол бойын жасыл желекпен көмкеру жоспарда. Шағын аудан шырайын асыруға тұрғындары да белсене кіріскен. Бірі 73 жастағы Төлеуғали Бекбатыров. Күздің алғашқы айында қалашыққа көшіп келіпті. Бүгінгі күні үймаңын бау-бақшаға айналдырып үлгерді. Күн жылына салысымен 400 түп қарақат, бүлдірген, 70 тал терек отырғызды. Карантин кезіне қарамастан қазір қалада көктемгі көгалдандыру жұмыстары қызған. Шаһар аумағы үлкенді кішілі 16 секторға бөлініп, тазартылып, гүлдендіріліп жатыр. Наурыздың ортасында басталған шаруаның бүгінде 70%-ы орындалыпты. 130 шақырым арық жүйелері тазартылды. 400 түп ағаш егілді. Қазіргі таңда біз гүл отырғызу жұмыстарын, дайындық жұмыстарын жасап жатырмыз. Қала бойынша 5,5 мың ағаш отырғызу жоспарымыз биылша. Биылғы жоспарымыз. Және 350 мың гүл көшеттерін отырғызамыз. Қазіргі таңда мекемеде 210 адам жұмыс жасауда, шопырлармен бәрін бірге санағанда. Және де 50 шақты техника күнделікті жұмыс жасауда бізде. Көшелерден бөлек демалыс аймақтары, ойын алаңдары жасыл желекпен көмкеріледі. Күтіп баптау тазарту жұмыстарына жалпы 4 мекеме жұмылдырылған. Кәмшат Мұхамеджан, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Біз біргеміз. Республикалық акцияға үн қосып жатқан жетісулық еріктілер саны күн сайын артып келеді. Олар үйден шыға алмай отырған қариялар мен мұқтаж жандарға пандемия кезінде барынша көмек көрсетіп жатыр. Қайырымдылық шарасына куә болған тілші баяндасын.
Житсулық жастар белсенді, қиын кезеңде қол қусырып қарап отырған жоқ. Еркілер үйімінің бір тобы Талдықорғандағы көмекке мұқтаж 10 отбасына азық-түлікпен киім-кешек апарды. Көмек алғандардың бірі күміс алқа иегері Рыс Белгібаева. Мен жұмыс жасаған емес, мен 5 балам бар, 2 балам мүгедек. Енді 2 балам тұрмыс құрып кеткен, сол мүгедек балалармен тұрамын. Қиыншылық уақытта қазір базарға да шыға алмайсың, шыға алмайтын уақытта бізге осындай көмек беріп, жаңағы жағдайымызға қарап, көмегін беріп, шамалар келгенше жастар жүгіріп жатқан, сол жастарымыз аман болсын. Баракат еріктілер ұйымының құрылғанына 6-шы күн. Осы уақыт аралығында жас буын 35 жанұяға жәрдем берген. Тек Талдықаланың емес, Қаратал ауданы мен Текелідегі ағайынға да көмек қолын созыпты. Бұл көмекті волонтерлар облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасы арқылы жүзеге асырып отыр. Адамдар көбісі жұмыссыз қалды, сол себепті азық-түлікпен қолымыздан келгенше көмек көрсету мақсатымыз. Киім-кешек, коляска. Сол сияқты заттармен қамтамасыз етіп отырмыз. Жастар саясатының ішінен бізге кабинет бөліп, өзіміздің жаңағы Баракат атты волонтерлік клубымызды ары қарай дамытуға қол ұшын беріп отыр. Қазіргі таңда өңірде 1-7 еріктілер штабы жұмыс істеп тұр. Мұнда 404 телефон нөміріне түскен қоңыраулар арқылы мұқтаж жандарға қолдау көрсетіледі. Бүгінге дейін орталық көмегіне 3000 адам жүгінген. Жалпы жетісулық жастар төтенше жағдай кезінде 8000 отбасыға жәрдемдескен. Әмина Құдайберген, Әсет Дүйсенбек, жетісу арнасы. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде коронавирусты бүгінде 2,5 миллионнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 178 мыңға жуық адам қайтыс болған. Дәрігерлерде адам өміріне араша түсіп әлек. 696 мыңдан аса науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Індетке қатысты әлемдік ақпараттар минут сайын өзгеріп жатыр. Қазірде COVID-19 вирусы 215 елде тіркеліпті, негізгісі АқШ. Мұнда індеттен көз жұмғандар саны Италиядан да асып түсті, 46 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 1627, Қырғызстанда 612, Ресейде 52 мыңнан асады. Қытай билігі ақшыға коронавируспен күресу үшін 25 мың маска, 2 мың қорғаныш киімі мен 75 мың хирургиялық қолғап жіберді. Елдің бас консулы Чан Сюн Қытайда, ақшыда біріккен ұлттар ұйымының мүшелері. Қос мемлекет халықаралық ынтымақтастықты үйлестіруде үлкен рөл атқарады деді. Сонымен қатар ол өзге елдерді біріккен ұлттар ұйымы мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының COVID-19-ға қарсы күрестегі жетекші рөлін қолдауға шақырды. Израильдің денсаулық сақтау министрлігі COVID-19-ды анықтау үшін арнайы тестілеу дүңгіршектерін орнатты. Алғашқылары Тель-Авив қаласында орнатылды. Онда кез келген тұрғындар коронавирусқа тест тапсыра алады. Яғни медициналық қызметкер қорғаныш әйнегінің ар жағында тұрған адамнан талдама алады. Үлгіні алғаннан кейін маман қолғапты зарарсыздандырады да келесі науқасқа өтеді. Тест нәтижелері келушінің электронды медициналық картасына жіберіледі. Италияда бүкіл әлемге әйгілі Этна жанартауы қайта оянды. Ол Еуропадағы ең биігі, әрі ең қауіптісі болып саналады. Осы жолы Этнаның оңтүстік шығыс кратерінен қызыл лава қалдықтары ағып, шашыраған күл мен түтін бірнеше шақырым биіктікке жеткен. Қазіргі таңда мамандар жанартаудың белсенділігін бақылауға алды. Жақын маңдағы елді мекендердің тұрғындарын эвакуациялау туралы шешім қабылданбады. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, жетісу арнасы. Облыс жаңалықтарына тоқталсақ, облыс аумағында күн жылынғалы 300-ден астам дала өрті тіркелген. Әсіресе қураған шөп қаулай жанып, 250 гектар аумақ от қоранған. Осыған байланысты өңірлік төтенше жағдайлар департамент өкілдері Жетісу медиа алаңында брифинг өткізді. Өрт қауіпсіздігін сақтау ережелері мен олардың алдын алу шараларын айтты. Жыл басынан Алматы облысында 10 орман өрті тіркелген. Желді күндері оттың таралу жылдамдығы 10 есеге ұлғаяды. Көбіне дала алқаптары жануының 90% халықтың қарапайым өрт қауіпсіздігін сақтамауынан дейді мамандар. Яғни құрғақ шөптерді, құрылыс маңында қоқыстарды өртеу, сөндірілмеген темекі қалдықтарын тастау және балалардың отпен ойнауы себеп. Жетісу медиа алаңына жиылған төтеншеліктер жалынды болдырмау жайын сөз етті. Биыл өрт қауіпті маусымы негізі ерте басталған ақпан айынан. Қазір көктемгі жұмыстары ауқаны басталған себептен құрақ шөпті жанады.
қаз жаңа режим чепі болатқан соң орман алқаптарында халық дем алмайды. Сонда да өрт қауіпсіздік сақтауы керек. Өңірде жыл басталғалы 250 гектардан астам алаңда құрғақ шөп жануының 300-ден астам фактісі тіркелген. Бұл өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 2 есеге көп. Осыған орай облыстық төтенше жағдай департаменті қажетті шараларды қолға алған. 1139 бірлік техника, 54 мотопомпалар, 271 бүркіш дайындалды. Сонымен қатар биыл 312 миллион 920 мың теңге сомасына 20 өрт сөндіру бекеті құрылмақ. Талдықорған орман шаруашылығы да төтенше жағдайға сақадай сай. Қажетті құрал жабдықтар, мотор сорғыларының бәрі әзір. Ал орман шаруашылығы аумағы бейне бақылауға алынған. Қала бойынша осы жерде бірінші типті орман өрт сөндіру бекеті құрылған. 50 дана күрек, 50 дана шартылдақ, 50 дана балта. Және 20 дана ырыло дейді, су шашқыш бір күштермен, және де басқа құрал жабдықтармен қамтылған. Өрттің шаруа қожалықтарына тигізер зияны орасан, әсіресе дәнді дақылдар мен себілген егістіктер үшін қауіпті. Осыған байланысты алқаптардың айналасына жырту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өрт саңлауының ені кемінде 4 метрді құрайды, ал әрбір арнайы техника бірліктерінде ұшқын сөндіргіштер болуы қажет. Талдықорған қаласының орман алқабын қорғау мақсатында минералдық жолақтарды жылжыту жұмыстары атқарылуда. Сонымен қатар мына Талдықорған тұрғындары мен тұрғындар арасында үгіт насихат жұмыстары тұрақты түрде жүргізілуде. Және мына дала орман өрттерінің алдын алу мақсатында жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесе отырып күнделікті рейдтік жұмыстар жүргізуде. Биыл облыста өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамаған үшін 3 адам жауапкершілікке тартылған. Мұндай жағдайда 10 айлық есептік көрсеткішке дейін әкімшілік айыппұл тағайындалады. Әмина Құдайберген, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Табиғат аясына шыққан қапшағайлықтар жауапқа тартылды. Полиция қызметкерлері карантин режиміне қарамастан туған күн ұйымдастырған азаматтарды анықтады. Олар картодром деп аталатын жұмыс істемейтін кәсіпорын аумағында тынығып, қатты шу көтерген. Қазір оларға төтенше жағдай режимін бұзған үшін әкімшілік хаттама толтырылды. Тәртіп бұзушылар өз кінәсін мойындап отыр. Айта кетейік, өңірде карантин енгізілгелі Қапшағай қаласында 140-қа жуық құқық бұзушылық дерегі тіркелген. Бұл факт бойынша ұйымдастырылған пикникке қатысқан 5 ұйымдастырушы азаматқа қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 476 бабына сәйкес әкімшілік материал толтырылып, сотқа жолданды. Армрестлингтен Азияның 9 мәрте чемпионы Абдуәли Тастанов қазір үйде дайындалып жатыр. Қауіпті індет болмағанда құрлықтық жарыста 10-ші рет жеңімпаз атануға мүмкіндігін бар етті дәрігер спортшы. Ол онлайн жүйемен тікелей эфирге шығып, шеберлік сабағында өткізеді. Абдуәли Тастанов қазір үйде аптасына 6 күн дайындалады. Қандай жағдай болмасын, жаттығуды бош жіберіп көрген емес. Соның арқасында әлем біріншілігінде күміс жүлдегер атанып, Азия құрлығында бірнеше мәрте жеңімпаз болды. Түрлі деңгейде өткен жарыстардан 100-ге жуық медаль ұтып алған. Оның 40-тан астамы алтын. Болашақта бұл санды ұлғайту жоспарында бар, дейді қол күрес спортының шебері. Үйде жаңа гантеліміз бар, жгуттар бар. Сол статика жасаймыз, планкаға тұрамыз. Преска чайтатемыз, бел, қол күрес спортмен айналысқанда үнемі мына форма жоғалтуға болмайды. Мынау неліміз жаңағы сіңірлеріміз босап кетсе, соны қайтадан қалпына келтіру ол оңайға соқпайды. Сондықтан жерде біз мына кештідей қоспа дейміз. Сонымен саусақтарымызды бәрі үнемі формада тұру керек, мықты болып тұру керек. Ардагер спортшы қол күрестен Көксу ауданының жастарын жаттықтырады. 2 жылда 5 шәкірті спорт шеберіне үміткер атанды. Екеуі Қазақстан біріншілігінде күміс медаль еншілеген. Олармен жиі онлайн байланысқа шығып дайындық өткізеді. Мен қазір біз тапсырма береміз осы жаңа видео арқылы. Ол тапсырмасын олар бізге салып отырады. Берген тапсырмамызды орындап бізге салады. Біз өзіміз жаңа спорт школдың басшыларына жіберіп отырамыз, облысқа жіберіп отырамыз. Нұрбақыт Молдахметұлы Теңізбай өзі көріп отырады жаттығуларды, балаларын жасаған.
Арм рейслинг шебері індет аяқталып, әлем халқы қалыпты тұрмысына оралған жақта дүниежүзі чемпионатына баруды көздеп отыр. Дүбірлі бәсеке Грузияда өтпек. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.